Жолдасым айтады да, Назерке, бір кафеде бір отырып жегендей болып сезінейінші, бір тағам дайындашы дегеннен кейін осы бір мясо-патайский тағам есіме түсіп кетті да, осыны жасап көрейінші дедім. Етті чұқалап турап алдым да, қызып тұрған майға салып, жақсылап қуырып алдым. Үстінен жапырақ тәріздес етіп, ірі пияз, сарымсақ, соевый соус, тұз қосып жақсылап тұрып араластырдым. Үстінен суды құйып жарты сағатқа бұқтырып қойдым. Ет піскенше енді осы тағам бір кафедегідей дәм сезілсінші деп чонгустамның түрлі тағамдарға арналған дәмдеуішін қосып жатырмын. Енді бұл дәмдеуішті қоссаңыздар, кез келген тамақ тура кафедегідей болып шығады ғой қыздар. Гарнирге күріш ұсындым. Күріштің құрамына кішкене сармай қосып жібердім. Етіміз піскеннен кейін қияр мен болгар бұрышын қосып, кішкене суды құясыздар да бұқтырып қоясыздар. Бір 10 минутқа бұқтырсаңыздар болды, езіліп кетпесін. Гарнирде керемет болып шықты қыздар, сармай қостым қолдың. Осымен тағамымыз дайын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Чонгустам дәмдеуіштері халал сертификаты бар, ешқандай қорықпай пайдалана беріңіздер. Кез келген тамаққа да, салатқа да үйлеседі қыздар. Төменге нөмірін қалдырып қоям, сол жерге звондап заказ берсеңіздер болады.